отандық туризмді тарихи қорықтар арқылы дамытуға болады бұл музей танушылардың пікірі Өткені ел бойынша музейге келушілер саны жылына 6 миллионға жуықтаған қазақ жерінің тұмса табиғаты мен тарихи жерлерін көруге алшақын шетелден саяхатшылар ағыла бастаған елорда іргесіндегі бозоқ тарихи мәдени музей қорығына шеттен келетіндер көп әсіресе жазда жұмыс қызады себебі саяхатшылар дәл осы кезде ағыла бастайды болашақта қыста да демалатын орындар ашу жоспарда бар бізде қыста да бұл жанды болады міндетті түрде өйткені қыста жаңағы қармен сырғанау шаңғы шаңғымен сырғанау үрістерінде біздің алдағы уақытта жоспарымыз бар әрине бұл кейінгі планда өйткені ең басты жоспарымызда қазір біз музей қорықты салу оны бекіту ең басты құрылыстары жаңағы визит орталығы музейдің ғылыми қызметкері қажымұрат төлегенов бозоқ қалашығы этнопарк ретінде қалпына келсе қазақтың бес мың жылдық тарихы толық қамтылады дейді айтуынша мұнда квест түрінде дәстүрлі ойындар өткізілмек театрландырылған көрініс қойылады туристер үшін қыштан бұйым жасайтын шеберхана ашылып атпен жүруге де жағдай жасалады біздің жобамыз негізі некі, тарихи туризмге арналған жоба сондықтан біздің осы жобаның аясында егер кез келген турист келетін болса оған барлық жағдай жасалынады яғни ә, кішкене баладан бастап жаңағы үлкен адамдарға дейін осы жобаның аясында өздерінің қалаған не қол жеткізе алады өздерінің ұсыныста, өздерінің жаңағы не қызығушылық танытады оларға соларға мүмкіншілік жасалынатын жоба болып табылады бұл бір емес ұлытау музей қорығ аймағына кіретін алаша хан жошы хан ескерткіштері есік музей қорығы абай музейі мен сарайшық қорығының өзі қазақ тарихынан сыр шертіп тұр алайда саяхатшыны қызықтырып шақыратындай маркетинг жоқ басқасын қойғанда ағылшын тіліндегі жарнама кемшін мысалға атап айтатын болсақ интернет ресурстарының өзі ә, бізде екі тілде ғана қалып отыр қазақ және орыс тілдерінде ал ә, туристердің ә, ә, әртүрлі мемлекеттерден келеді ғой ол. ол ағылшын тілді мемлекеттерден немесе қытай тілді мемлекеттер немесе араб тілді мемлекеттер болуы мүмкін ә, оларға ә, маркетингтік ә, осы тілде сөйлейтін азаматтарға қарай маркетингтік қадамдар жасалмаған бізде бүгінгі уақытта ә, музей ісінде ә, ә, музейдегі құндылықтарды насихаттау үшін ә, шетелдік тәжірибелерді енгізіп жатыр ә, және отандық тәжірибені де зерттеп оны дамыту жұмыстары қолға алынып отыр мамандар 2030 жылға дейін музей қорықтарды дамыту концепциясын әзірлеген болашақта сол арқылы да елді әлемге таныта түсуі мүмкін болмақ мейірлан алтынбек ерасыл советбекұлы ерзат зайтхан ержан қанапияұлы хабар 24